Алло, бұл Асхат Алматов бекен. Менің есім Саят Айдосұлы болады. Мен сізге invest.com компаниясынан хабарласып тұрмын. Қуанышты жаңалығым бар, құттықтаймыз. Сіз миллион теңге ұтып алдыңыз. Асхат, ұтысты алуға дайынсыз ба? Ол үшін небәрі осы шотқа 38.888 теңгені аударсаңыз болды. Сіз миллионер атандыңыз. Бұл интернет алаяқтықтың бір түрі ғана. Әр күн сайын мыңдаған қазақстандыққа дәл осылай қоңырау шалатындар да бар. Бірі алданып қалса, аузы күйгендер мұндайлармен байланысқысы да келмей, тұтқаны қоя салып, тіпті көтермейді. Дегенмен, миллионер болам деп қуанып, алданып қалатындар да аз емес. Бөгде адамға SMS арқылы келген кодта жіберуге болмайтын білсек те, көрсе де, естен шығарып жіберетіндер де бар. Кейінгі кездерде енді соткаға көп байланып қалған жағдайымыз бар, жастармен қатарласып. Ал сол кездерде көбінесе номерлер звондайды, небір алаяқтар звондайды. Кей уақыттарда бір номерден сіз миллион ұтып алдыңыз, соған енді 38.000 бір бәлет тиын соны аударыңыз, сосын мен сізге жіберемін дейді да миллионды. Ол менде миллион ол ақша болмай тұр. Сен алдымен сол миллион соны алатын бағыңды алып қалды, қалған жібер десем, жоқ, ондай болмайды деп қайтарып жатады. Енді бәрібір енді жасың келгеннен кейін сол звондаған номерлері кей уақытта сеніп қалатын да жағдай болады. Өзен инвестиция немесе биржа компаниясына таныстырып, алдын ала схема құрады. Мәселен, сіз $1000 салсаңыз, оны 300 есе немесе одан көп есе арттырасыз деп алдап арбайды. Оңай олжаға қызыққан адам бірден құрыққа түседі. Маған звонағандар болды. Звонағанда маған былай айтты: құттықтаймыз сізді. Сіздің машина ұтып алдыңыз, бүйтіп ұтып алдыңыз деді. Маған мынандай шотқа ақша саласыз, бүйтесіз деді. Бірдеңе басын бастап беріп, 100.000 сал деді. 100.000 салдым. Осылай алданып қалған күндерім де болған. Әккі алаяқтардың кейбірі форма киіп, видео қоңырау шалады. Өздерін құқық қорғау органының қызметкерін деп таныстырады. Жоспарын жақсы қорғаны соншалық, тіпті күмән қалдырмайды. Осындай жолды кәсіби маманға айналған кейбір қылмыскерлер де жеткілікті. Олар жыл басынан бері отандастарымызға аз емес 30 миллиард теңгеге жуық шығын келтірген. Оған қоса фишинг, дипфейк құрығына ілігу фактілері де тыйылмай тұр. Жарты жылдың өзінде 10.800 қылмыс тіркелген. Құзырлы органдар 4.18 миллиард теңгені қайтарып, алаяқтарға аудармақ болған 2.16 миллиард теңгені бұғаттады. Тіркелген қылмыстың 35% ашылып, 837 адам жазаға тартылған. Дегенмен, толық ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Себебі алдайтындармен қатар алданатындар да баршылық. Сонымен қатар ешқашан полиция немесе банк қызметкерлері хабарласып, сіздің атыңыздан осындай алаяқтар атака жасап жатыр, WhatsApp желісі арқылы, видеозвонокпен арқылы олай звондамайды. Сонымен қатар ешқашан жеңіл табыс көзі болмайды. Яғни айтқан кезде жеңіл ақша қаражат арқылы кішкене сума салып, үлкен қаражатты шығаруға мүмкін емес. Кейбір қылмыспен күрес күшейгенмен алаяқтардан айла артылмай тұр. Сандық технология дамыған заманда әр сілтеме, әр қоңырау да күмәнді, қауіп төндіруі әбден мүмкін. Сондықтан сақтықта қорлық жоқ. Абай болыңыз. Жеке мәліметтеріңізді ешкімге жария етпеңіз, тіпті банк қызметкеріне де. Өйткені оған ешкімнің құқығы жоқ.